Ақын, жазушы, драматург, филология ғалымдарының докторы, профессор Әділда Тәжібаев 1909 жылы Қызылорда қаласында дүниеге келген. Әділда Тәжібаевтың туғанына биыл 115 жыл толып отыр. Мұңдымын деп шағынбаймын қашанда. Қорқам, бірақ тіпті мұңсыз жасауға. Мүмкін бекен шексіз сүйіп өмірді, сол өмірдің мұңдарынан босауға. Сүйем жаздың көбелегін гүлдерін, сүйем жаздың жылы жібек түндерін, сүйем жазда періштедей сәбидің көбелек пен ойна бірге жүргені. Әбділда Тәжібаев, «Жолдар». Жолдар жатыр қан тамырдай тараған, сол жолдармен жүріп жатыр бар адам. Мен де келем өз жолыммен тынбастан, деймін, осы менің жолым қалаған. Осы жолым менің мәңгі қалаған, қалып қойдау қасыма ерген сан адам. Тарта берем жығылғанша достарым, уақытым жоқ жол іздеуге жаңадан.